Сәлем, құрметті көрермен. Бүгін мен аңызы мен әфсанасы өркениет мен өр тарихы жарты әлемді паш еткен қасиетті Тараз жеріндегі тағы бір керемет сәулет өнері Айша Бибі кесенесі жайлы баяндайтын боламын. Кесене 10-12 ғасырларда салынған ескерткіштердің бірі. Қазіргі Жамбыл облысы Жамбыл ауданының Айша Бибі ауылында орналасады. Ескерткіш туристерді жай ғана сәулетімен емес, сұлу Айша Бибі мен Батыр Қараханның арасындағы шексіз махаббатпен де қызықтырады. Ал сіз ол аңызды білесіз бе? Айша Бибі туралы аңыздың 28 түрлі нұсқасы бар. Олардың бірі Айша Бибінің өзінің күйеу жігіті Қараханға деген махаббаты жайлы айтылып жүрген аңыздар. Ең кең таралған аңыз бойынша Айша 11-ші ғасырдың әйгілі ғалымы және ақыны Хәкім Сүлейман Бақырғанидің қызы болған делінеді. Бұл халық арасындағы зеңгі баба деп те аталып кеткен Ахмет Яссауидің шәкірті. Аңызға сүйенсек, Бақырғани қайтыс болғаннан кейін Айша Айтқожа шейхтің тәрбиесінде болады. Және бойжеткен Айша орта ғасырлық Тараз шаһарының әміршісі жас Қарахан Мұхаммедке ғашық болған көрінеді. Бізде Тараз қаласының билеушісі Қарахан Мұхаммед Айтқожа шейхтің Айшаның қолын сұрап барады. Бірақ қызын тәрбиелеушісі бұған келісім бермейді. Сол кезде Айша Қараханға қосылуына қарсы болған тәрбиешісін алдап, Таралға сүйіктісін көруге кетіп қалады. Алайда Айша ғашығына барар жолда Аса өзенінің жағасында оны бас киіміне жасырынған жылан шағып өлтіреді. Өкінішке орай Қарахан ғашығы Айшамен соңғы рет жүздесіп үлгермейді. Сонда қыздың қасына қайғырған Қарахан Айша қайтыс болған жерде сұлуына таңдай қақтырарлық керемет кесене тұрғызады. Ал қасіретті сапарда Айшаның жол бастаушысы болған Баба Джахардың кесенесінің қамқоршысы болып өле өлгенше шамын жағып қарады. Кейін ол қайтыс болған соң Айша Бибіден 20 қадам жерде тұрғызылған Баба Джахардың кесенесін жерленеді. Сырты керамикалық плиталармен қаланып, ойып жасалған өрнектің сән салтанаты мен сан түрлілігі жағынан Қазақстандағы басқа мемориалдық дәстүрлік ескерткіштер ішінде оған тең келетіні жоқ. Ескерткішті қалаған кірпіштердің әртүрлілігінің өзі таңғалдырады. Базар сәті ерекше қапталған Айша Бибі кесенесі орталық Азиядағы плита түрінде қапталған оюға толығымен кесілген терракотамен безендірілген. Кесене безендіруде бай және әртүрлі геометриялық фигуралармен қапталған. Тізбектер терракотамен қапталған жіңішке суреттермен қазақ оюларын безендірілген. Айша Бибі кесенесінің іргетасынан бастап есептегенде 3-4 метр биіктікке бағаналарға араб әрпінде жазуы бар белдеу жүргізілген. Солардың біріндегі «Күз бұлттар дөңгеленген дүние» деген сөздер жазылған. 1994 жылы күзде білім министрі Шәмші Беркімбаева Көкбайқызы білім инновация лицейінің ашылу салтанатында лицейімізге Айша Бибі атағын берген болатын. Оның себебі Айша Бибі анамыз әдепті де дана қыздар оқу ордасын бітіріп шықсын деген ниеті.